Саламатсыздар ма окуучулар, бүгүн биз 7-чи сынып алгебра китабынын 1-35-чи эсебин чыгарабыз. Бизге эсептин берилүү, көбөйтүндүнү дареже түрүндө жазыңдар делинген. Олай болсо мен мына жерге берилген эсептерди жаздым доскага. Ал энди 1-чи эсептен баштап чыгаратын болсак, анын 12 даражеси көбөйтүү анын 5 даражеси дейт. Экөөнүн да негиздери кандай? Бирдей АА. Сондуктан биз А деп жазабыз. Ортосу көбөйтүлүп тургандыктан даражелерин косабыз. Ягъни 12 dereceye kosamız 5 dereceni. Sonda bizden çıkadı A'nın 17 derecesi. İkinci esep. M'nin 5 derecesi köbeytilgen M'nin 17 derecesi. Ekeunin de negizleri kanday? Birden M. Sonduktan biz M'de jazamız. Ortası köbeytilip turgandıktan dereceler kaytadı? Kosladı. Yağni 5 dereceye kosamız 17 dereceni. Sonda bizden çıkadı M'nin 22 derecesi. Келеси бизде 3-чү эсебибиз сынын 3 дарежеси көбөйтүү сынын 4 дарежеси дейт. Экөөнүн де негиздери кандай? Бирдей С. Сондуктан биз С деп жазабыз. Ортосу көбөйтүлүп тургандыктан дарежелерин кайтабыз. Өз ара косабыз, э? Ягъни 3 дарежеге косабыз 4 дарежени. Сонда бизден чыгады сынын 7 дарежеси. Келеси бизде 4-чү эсеп. Анын 6 дарежеси көбөйтүлгөн анын 7 дарежеси дейт. Экөөнүн де негиздери бирдей А. Сондуктан биз А деп жазабыз. Ортасы көбейтіліп тұр. Олай болса, біз дәрежелерін қайтеміз, қосамыз, е? 6-ға 7-ні қосып неше болады? 13 болады. Аның 13 дәрежесі деп оқимыз. 5-іншісі, аның 16 дәрежесі көбейтілген аның 7 дәрежесі дейді. Екеуінің де негіздері бірдей А, е? Сондықтан біз А деп жазамыз. Ортасы көбейтіліп тұрғандықтан дәрежелерін өзара қосамыз, е? 16 дәрежеге 7 дәрежені қосатын болсақ, 23, яғни аның 23 дәрежесі болады. Келесі 6-шы есебіміз пидің 10 дәрежесі көбейтілген пидің 11 дәрежесі дейді. Екеуінің де негіздері бірдей пи, сондықтан біз пи деп жазамыз. Ортасы көбейтіліп тұрғандықтан 10 дәрежеге 11 дәрежені қосамыз, сонда бізден 22 дәреже шығады. Яғни пидің 22 дәрежесі болады. 7-шы есепке қарайтын болсақ, пи көбейту, пи көбейту пидің 2 дәрежесі дейді. Бұл дегеніміз бидің 1 дәрежесі көбейтілген бидің 1 дәрежесі көбейтілген бидің 2 дәрежесі деген сөз. Үшеуінің де негіздері қандай? Би, сондықтан біз би деп жазамыз. Ал енді дәрежелерін өзара қосатын болсақ, 1 дәрежеге 1 дәрежені қосып 2, оған тағы да 2 дәрежені қосатын болсақ 4 дәреже болады. Яғни бидің 4 дәрежесі. Келесі 8-ші есебіміз x-тің квадраты көбейтілген x-тің 1 дәрежесі болады. Көбейтілген x-тің 3 дәрежесі. Үшеуінің де негіздері қандай? Бірдей 2, сондықтан біз қайтеміз x деп жазамыз. Ал енді дәрежелерін өзара қосатын болсақ, 2 дәрежеге 1 дәрежені қосып 3 дәреже, 3 дәрежеге 3 дәрежені қосып 6 дәреже. Яғни x-тің 6 дәрежесі болады. Келесі 9-шы есебіміз бізде ырдың 2 дәрежесі көбейтілген ырдың 3 дәрежесі көбейтілген ырдың 2 дәрежесі дейді. Үшеуінің де негіздері қандай? Бірдей ыр, сондықтан біз ыр деп жазамыз. Ал енді дәрежелерін өзара қосатын болсақ, 2 дәрежеге 3 дәрежені қосып 5 дәреже, 5 дәрежеге 2 дәрежені қосып 7 дәреже. Яғни ырдың 7 дәрежесі болады. Есеп өте оңай, түсінікті болды деп ойлаймын. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар.